Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Шерхан Жамбылұлы және сурдо аудармашы Айдан Өтегенова. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев пен Беларусь президенті Александр Лукашенко екі жақты кездесу өткізді. Кеше кешкісін қазақ жеріне ресми сапармен келген Беларусия басшысын ақорда барыс ән салтанатымен қарсы алды. Ресми шарадан соң президенттер шағын және кеңейтілген құрамда келіссөздер жүргізді. Олардың нәтижесінде Қазақ-Беларусь қарым-қатынасы жаңа деңгейге көтерілді. Тараптар 8 құжатқа қол қойып, бірнеше бағыт бойынша ортақ жаңа жобаларды жүзеге асыратын болып келісті. Басымдық сауда-экономикалық байланысқа мұнай химия ауыл шаруашылығы, транспорт, логистика және IT салаларына беріліп отыр. Былтыр қос ел арасындағы алыс-беріс 800 миллион доллардан асты. Ендігі мақсат бұл көрсеткішті ұлғайту. Бұл жақсы үрдіс, бірақ жеткілікті емес. Сондықтан бұл жұмыс келешекте де жалғасын табады деп мен үміттенемін. Сонымен қатар, Евразиялық экономикалық одақтың зор мүмкіндіктерін пайдаланып, қазіргі көрсеткіштерімізді одан әрі арттыруымыз керек. Үкіметтеріміз екі елге жеткізілген тауарлардың санын көбейту, өзара сауда саттықты ұлғайту мәселелерін пысықтау тиіс. Сегодня здесь успешно функционирует совместное предприятие. Қазіргі таңда комбайн, трактор, жүк көліктері сынды Беларусь техникасын жинау бойынша ортақ жобамыз табысты жүзеге асырылып жатыр. Ауыл шаруашылығына қажет техника да құрастырылады. Ал бүгін астық және жемшөп жинайтын комбайндардың өндірісін ұлғайту жайлы келістік. Сондай Қазақстанда Минск тракторын шығару туралы стратегиялық жоспарды құралдық. Лондонда Қазақстан мен Ұлыбритания қарым-қатынасын нығайтатын тағы бір маңызды басқосу үкіметаралық комиссияның 6-шы отырысы өтті. Шараясында 5 жұмыс тобының отырыстары ұйымдастырылып, Астана халықаралық қаржы орталығында корпоративтік басқаруды дамыту, Қазақстанның азаматтық авиация саласын реттеудің жаңа моделін құру, денсаулық сақтау саласындағы мемлекеттік жекеменшік серіктестікті дамыту сияқты өзекті мәселелер талқыланды. Ауылдық жерлерде су ресурстарын басқару, мал шаруашылығы және қалдықтарды жою тағырыптары да назардан тыс қалған жоқ. Іс-шараның нәтижесінде сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық және мәдени ынтымақтастық жөніндегі Қазақстан-Британ үкіметаралық комиссиясының 6-шы отырысының хаттамасына қол қойылып, тараптар барлық салаларда стратегиялық серіктестікті жалғастыратындарын мәлімдеді. Сондай-ақ кездесу барысында бірқатар екі жақты құжаттарға қол қойылды. Соның бірі Astra Mining британдық компаниясы мен Қазгеология акционерлік қоғамы арасындағы Қазақстанда үш кен орнын барлау туралы келісім. Осы жаңадан қабылданған жер қойнауын қолдану кодексі жаңа инвесторларға жаңа мүмкіндіктер ашты. Сол туралы көп талқылау болды. Бүгінгі отырыста Astra Mining деген компаниямен елімізде барлау жұмысын жасауға келісім шарт қол қойылды. Және де инвесторлармен ары қарай елімізде жасалған жаңа 20 геологиялық барлау проекттерін талқылап елімізге инвесторларды шақырдым. Қазақстан сауда жасау және инвестиция құю жағынан керемет серіктес. Бүгінгі шараға қатысушылар екі елдің мүмкіндіктері жайлы толығырақ біліп жатыр. Қазақстан мен Ұлыбритания көптеген салаларда бірлесе жұмыс істеп келеді. Бірақ алдағы уақытта технология, киберқауіпсіздік, ауыл шаруашылығы салаларындағы байланыстың ауқымын кеңейтпекпіз. Еңбек бағдарламасы аясында Алматы облысы Қапшағай қаласында 2 жылдың ішінде 50-ден астам адам жеке кәсіп бастаған. Арасында көп балалы аналар мен мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Бірі Шалғайдағы мекенде шаштара, енді бірі тігін цехын ашып, жергілікті халықтың сұранысын орындап отыр. Ләззат Салықова бірінші топтағы мүгедек. Бірақ соған қарамастан Қапшағай қаласында тігін цехын ашып, түрлі ойыншықтармен эко-пакеттер тігеді. 20-дан астам мүмкіндігі шектеулі жанды жұмысқа қабылдап, жалақы беріп отыр. Ол былтыр бизнес бастау жобасы аясында 2 миллион теңге грант жеңіп алған. Ол ақшаға біз қазір қосымша жабдықтарды сатып алдық. Әкімшілік кәсібіміздің көлемін арттыру үшін арнайы жер бөлетін болды. Егер үлкен тігін цехімізді ашсақ, тағы 15 адамға жұмыс табылатын еді. Еңбек бағдарламасының игілігін көргендердің тағы бірі Нұрлан Нұрсейітов. 28 жастағы жігіт жас кәсіпкер жобасы аясында 500 мың теңге грант иеленген. Сол қаржыға шаштаразға қажетті жабдықтар алып, іске кіріскен. Негізі кәсіп 5-6 айдың көлемі болды. Өзім кезінде казинода істеп, өміріме бір өзгеріс керек болды. Сонымен шаштараз мамандығын таңдадым, өзіме ұнады.
Көп балалы ана Нұржамал Қалыбаева талай жыл мектепте еңбекке болу пәнінен сабақ берген. Бала күтіміне байланысты демалысқа шыққаннан кейін үйде отырып көйлектер тіге бастаған. Ал былтыр бизнес бастау курсынан өтіп тігін ательесін ашқан. Шалғай мекендегі шағын цехті қазір аймақ жұрты түгел біледі. Біз қазіргі таңда үш адам боп істеп атырмыз, соның өзінде үлгермейміз. Көп тапсырысты кейін қайтаруға тура келеді. Жан-жақтағы ауылдардан тапсырыс өте көп. Бүгінде бизнес бастау жобасы Қапшағай қаласында нәтижелі жұмыс істеп келеді. Мәселен, өткен жылы 97 адам оқыса, оның 35-і кәсіпкер атанған. Жобалардың жалпы құны 111,5 миллион теңге. Қапшағай қаласы бойынша біз 36 жасты оқыттық. Дәл қазіргі таңда сол еңбек бағдарламасының 200 айлық есептік көрсеткіште грантын жеңіп алды. Оның ішінде өте бір қызықты жобалар да бар. Кәсіпкерлік негіздерін үйрететін тегін курсқа қызығушылар көп дейді мамандар. Өйткені орталық оқудан өткен азаматтарға мемлекеттік гранттан бөлек ірі бизнес ашқысы келетіндерге 6% жеңілдетілген несие алуға мүмкіндік береді. Амангел Сейтхан, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Атырау облыстық перзентханасындағы 28 дәрігер ақыры жұмыстан кететін болды. Олардың арыздарына қол қойылды. Мамандар енді 7 қарашаға дейін жұмыс істейді. Перзентхана дәрігері сәбиді тоңазытқышқа салып өлтіргеннен кейін мұндағы дәрігерлерге халық сенімсіздік танытты. Бастапқыда қысымға шыдамаған 31 маман қызметінен кетпекке бекінді. Кейін үшеуі райынан қайтты. Кадрлардың орны босағаннан кейін көрші аймақтардан маман шақыртылуы мүмкін. Сейчас ведется работа. Қазір біз дәрігерлерге заң тұрғысында көмек беріп жатырмыз. Жұмыстан шығуға бекінген қызметкерлердің көбі жергілікті мамандар. Сондықтан олармен түсіндіру жұмыстары жалғасады. Менің ойымша, олар үйренген ортасынан кетпеуі тиіс. Ақмола облысында 100-ден астам қарағайды отап тастаған браконьер жедел алдын алу шарасы аясында Бұланды ауданында ағаштарды рұқсатсыз кескен 27 асар азамат ұсталды. Ал Сандықта ауданының тұрғына Маралды орман шаруашылығы аумағында 45 ағашты заңсыз кесті деген айып тағылуда. Екі дерек бойынша Қылмыстық кодексінің 340 бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. В целом за период УПМ браконьер. Браконьер жедел алдын алу шарасы кезінде табиғатты қорғау заңын бұзу бойынша 136 дерек анықталды. Аң аулау бойынша 80, балық аулау 22 жайт. Қаруды сақтау мен қолдануға қатысты 26 хаттама толтырылып, 4 аңшылыққа арналған қару тәркіленді. Әлемнен бірер хабар. Түркия ағыштан күрттерге бағынышты Сирия демократиялық күштерінің лидерін Анкараға тапсыруды сұрамақ. Мұны бейсенбінің кешінде президент Реджеп Тайып Ердоған мәлімдеді. Оның айтуын ойынша генерал Мазлум Кабани террорист. Сондықтан бұл командир Құрама Штаттар мен Түркия арасындағы экстрадиция туралы заңға сәйкес түрік полициясына берілуі керек. Эрдоған Кабаниді ұстап беру туралы ұсынысын америкалық әріптесі Дональд Трампқа Вашингтонда қарашаның 13-де өтетін кездесуде жасама. Айта кетсек, Анкара сириялық күрдтердің отрядтарын 1984 жылдан бері Түркияның оңтүстік шығысында көтеріліс жасаған Күрдістан жұмысшылар партиясының бөлімшесі деп есептейді. Алайда көрші елдегі күрдтер мұны үнемі жоққа шығарып келеді. Боливияда президенттік сайлаудың соңғы нәтижелері белгілі болғаннан кейін көшедегі қақтығыстар тіптен өршіді. Алдын ала санақ бойынша қазіргі президент Эва Моралес 47.7% дауыс жинаған. Бұл оның қарсыластан 10.56% артық. Сондықтан сайлаудың екінші айналымы болмайды. Оппозиция мен халықтың ашуын тудырғанда осы. Олар дауыс беру процесінде өрескел заң бұзушылықтарға жол берілгенін айтып, сайлаудың екінші туры өткізілсін дейді. Наразы демонстранттар ел астанасымен қатар тағы бірнеше қалада 3 күннен бері көшелерде от қойып полициямен қақтығысып жатыр. Моралес оларды төңкеріс жасамақ болған батыстың адамдары деп айыптаған. Бұған ашынған халық оны диктатор деп атап, биліктен кетуін талап етіп отыр. Енді елімізде бизнес идеясын іске асырғысы келетін жастар шетелдің венчурлық қорларында қолдау табалы. Бүгін Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингіне қарасты Қазтек Венчурс компаниясы мен Сингапурдың жетекші Квест Венчурс қоры және Таиланд ұлттық инновациялық агенттігі өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойып, дарынды жастардың стартаптарын бірігіп іске асыруға келісті.
Елімізде дарынды жастардың түрлі стартап жобалары жетерлік, бірақ бизнес идеясын бірден іске асырып, аяққа тұрып кету үшін қаржылай қолдау жетіспейді. Өйткені венчурлық инвестициямен айналысатын кәсіпкерлер аз. Мәліметтерге қарасақ, мұндай бизнес періштелердің тарапынан небәрі 20-ға жуық жоба қолдау тапқан. Стартаптар шығып атыр, бар. Қолынан келетін жігіттер мен қыздар бар, олар жұмыс істерін атқарып атыр, дегенмен ақша жеткіліксіз. Мәселен, профессионалды тұрғыда мамандырылған фондтардан ақша келіп жатқан жоқ. Сондықтан Байтерек ұлттық басқарушы холдингі бизнес жоспарларды қолдаумен айналысатын сингапурлық Quest Ventures қорымен және Таиланд ұлттық инновациялық агенттігімен меморандум отырып, талантты қыз жігіттерді бірігіп қолдауға келісті. Енді жастардың мүмкіндігі арта түсетіні сөзсіз, өйткені олар үшін Сингапур мен Таиландтың нарығы да ашық. Қызықты стартаптары болса, ондағы қорлар қаржы құйып қолдауға дайын. Менің ойымша, сіздерде қызықты стартаптар жетерлік. Өйткені елдеріңізде осы бағытта ауқымды жұмыстар жүріп жатыр. Біз Қазақстанды Орта Азия нарығының қақпасы ретінде көреміз. Сондықтан қашанда бірлесіп жұмыс істеуге әзірміз. Сондай-ақ шара аясында жаһандық технологиялық тенденциялар мен бизнес-инкубация жүйесін дамыту мәселесі қаралып, сұраныстағы стартаптар сөз болды. Мамандардың айтуынша, қазір электронды сауда-саттық пен өзге де қызықты ұялы қосымшаларға деген қызығушылық жоғары. Досжан Маратұлы, Жаслан Қобдабай, ұлттық арна. Ақиқат тарихы ақтарыла бастады. Омбы мемлекеттік мұрағатынан 3500-ге жуық құнды құпия мәлімет қолға түсті. Сосын ұлы дала өркениет атты жаңашыл тақырыптар қаузалып жатыр. Бұл кезінде Ресей империясы кейін кеңес үкіметі 250 жыл шамасында жақындатпай жасырын ұстаған тың материалдар. Осының бәрі 11-ші Еуразиялық ғылыми форум аясында оқулық болып басылып шықты. Бірақ әлі де шаң басып жатқан тарихи деректер жетіп артылады. Ол Түркия мен Мысыр қорларында бар. Сонда айлап отырып, көз майын тауысып жұмыс істеуге тура келе. Бір өкініштісі деректанушылар тапшы. Ғылымның сол тұсы ақсап тұр дейді тарихшылар. Сонда 3,5 мыңдай Қазақстанның тарихына байланысты, оның ішінде 18-ші ғасырға көбінесе материалдар әкелінді. Абылай ханға байланысты, оның баласы Уәли, Сұлтан болған, сосын хан болған, сосын Сұлтанбет Сұлтан, Абылай ханның немере ағасы. Одан басқа оның 18 баласы жөнді әңгіме баяндалады. Кеңес үкіметінің мезгілінде бізді айтқызбат етектен тартты. Ұлтшылдыққа шақырды. Сондықтан қазіргі жағдайда біздің көңіліміз осы ұлы даланың құндылықтарын ашу. Оның бірі айталық ру тайпалық жүйе. Біздің мемлекеттілігіміздің қоғамымыздың іргесі болған. Сәкен Сейфуллин қазақ халқының ғана емес, бүкіл түркі дүниесінің мақтан етер тұлғасы. Ұлт зиялысының өнегелі өмір жолы шығармашылығы бауырлас елдерде де кеңінен дәріптеледі. Бұл туралы Қарағандыда өткен Сәкен Сейфуллин ұлттық рух және ұрпақтар сабақтастығы атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда Түркиядан келген ғалымдар кеңінен тоқталды. Конференцияға қатысушылар тарапынан келіп түскен 120 мақала сараланып, оның 95-і ғылыми жинаққа енді. Шара аясында үш арыс кітабы таныстырылды. Жаңа туындыда Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ілияс Сүгіровқа қатысты сирек суреттер мен құнды деректер жиналған. Бізде қазақ студенттер бар. Солармен кейде сұхбаттаймыз. Сәкен Сейфуллин, Мағжан Жұмабай, қазақ патриоттары туралы олар өздері программалар жасайды. Сол туралы білеміз. Қазақ патриоттарының ой пікірлерімен олар әр дайым ойласа, оқуса, тек қана Қазақстанның емес, Атажұртымыздың, бәрі түрк дүниясының болашағы жарық болады. Елордалық Астана мюзикл театрының репертуарына тағы бір керемет туынды қосылды. Бұл жолы өнерпаздар киіз үй ішінде өрбитін әсерлі шаңырақ эксперименталды музыкалық қойылымын сахналады. Спектакль адам өмірінің тал бесіктен жер бесікке дейінгі сәттерін қазақтың салт-дәстүрлерімен шебер байланыстырып көрсеткен. Сахналық қойылымның әр кезеңі халық әндерімен әрленіп, музыкалық аспаптармен сүйемелденіп, заманауи хореографиямен үйлесім тапты. Әртістер мен көрермендер арасында қашықтықтың жоқтығы уақыт пен кеңістік көкжиегінің тоғысу киіз үйдегі ерекше атмосфераны толықтай сезінуге мүмкіндік береді. Әзірге тек алдын ала көрсетілімдер өтті, ал қойылымның барша көрермен қауымға арналған премьерасы 5-6 қарашаға жоспарланған.
экспериментальды қойылым болғаннан кейін, бұл жерде көрермен үшін өте көп сюрприздер бар. Соның ішінде, мысалға, ол заманауи хореография, ария, трио, хор арқылы кейіпкерлер өзінің ішіндегі сезімдерін жақсы жеткізеді. Әзірге айтарымыз осы, әрмен қарай ауырай болжамы.